Енді аяғының ортасында ма? Жоқ. Аяғында ма? Жоқ, алдыңыз, іштіңіз ғой, іштіңіз ғой. Продукцияны көрдіңіз. Қандай результат алдыңыз? Ішіп көрсеңіз. Нәтиже деген мен енді 4 күннен кейін көзілдірікті сап тұрмын ғой. Мынау не деген? Плюс 1,5 киіп жүрдім. Соны жолдасым айтып өттім. Осы жұма барғанда 1,75-тен ұстамаса, мынау деген көзді жасауратып жаңағы телефон қарағанда. Сосын компьютермен жұмыс. Осы магнит іштің. Тап-таза осы магнит іштім я. Осы магнит іштім өзім. 4 күннен кейін жаңағы көзілдірік киінген. Молодец. Сосын уже 5-6 күннен кейін болар, мына оң жақ, сол жақ қолдарым үйітін еді ол күнде. Жаңағы кардиомагний ішіп жатамын. Кардиомагний ішем негізі. Бұрын аспирин 4-тен 1 ішіп жүрдік, одан кейін жаңағы Как обычно. кардиолог қаралғанда ол айтты ішпе деді. Қаншын ішіп береді. Сосын айтты 2 күнде бір жаңағы кардиомагний іш, не алып етсе. Молодец. Сол жақ қолым жұқпады, таңертең тұрғанда бір жұмадан кейін. Енді очки тастап кетті деген соған өзім ойлап отырмын да. Не деген да? Міне, керемет результат болып жатыр. Құрметті. Сосын 7-те авариядан. Авастырение бергенде 2007-те мен авариядан төсім сынды ғой. Сосын 2020 жылы сол асау системді бұғалып қоратылып. Кеше мынаны ішкеннен кейін сол 2 күн екен қол тигізбей ауырды. Қан айналымы да. Аманайға звондадым мен. Солай болып жатыр дедім. Ол айтты, ол бұрын сынған болса, ол дұрыс деді авастырение. Любой заттар беру керек қой негізі авастырение. 2 күн кәдімгі болса. Қандай ауру болса да. 2 күн ауырды. Сап кетті. Содан кейін қазір бәрі. Молодец. Ем болсын. Бұны деген тек несін ұстау керек қой, жаңағы мысалы тамақ ішкеннен кейін. Өзің уақытты 23 минуттен 23. Менің жолдасым оны ұстай алмай тұр. бір сағат, ұмытып кетеді. Ұмытып кетеді.